Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде жаңалықтар. Күннің күрделі мәселесі мен айшықты оқиғасы біздің топтамамызда. Студияда Алмас Мұсабеков. Алдымен аңдатпа. Тәттімбет көшесінің тұрғындары күндерін үреймен өткізуде. Өйткені жаяу жүргіншілер өтпесі жарықтандырылмайды дейді. Соңғы күндері бұл көшеде адамдардың көлік астына түсу оқиғалары көбейіп кеткен. Облыс әкімі 45 әскерге шақырылушы азаматты шығарып салды. Алдағы уақытта әскери міндетін өтеу үшін тағы 900-ден астам жасты жіберу жоспарланып отыр. Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған тарихи фильмдегі басты рөлді жерлесіміз Қайрат Кемалов ойнайды. Көп сериалы туындыда қарағандылық актер Қазақ хандығының алғашқы ханы Керейдің рөлін сомдайды. Тәттімбет көшесінің тұрғындары күндерін үреймен өткізуде. Өйткені жаяу жүргіншілер өтпесі жарықтандырылмайды дейді. Соңғы күндері бұл көшеде адамдардың көлік астына түсу оқиғалары көбейіп кеткен. Ал сан рет әкімдікке жолдаған хаттарынан 10 нәтиже шықпапты. Қаламыздың Тәттімбет көшесі жұртының ұйқын бұзған мәселе былтырғы жылы басталған. Жоғары жылдамдықта келе жатқан жүк көлігі жалғыз жарық шамына соғылып, халықты әбігерге салды. Тұрғындардың айтуынша, содан бері жол көлік оқиғалары мен адам қағу фактісі де көбейген. В этом году вот только на моих глазах сбили троих. Был, по-моему, один летальный исход, но это сбили на глазах моей мамы. И потому что, когда приехала скорая, просто закрыли полотенцем, ну, они не забирали, не госпитализировали, ничего такого не было. Они закрыли полотенцем, и все, потом кто-то приехал и забрал, ну вот. Поэтому это уже не первичный случай. Жарығы жоқ көшеде күнде әсіресе балаларға жолда жүру өте қауіпті. Тұрғындардың айтуынша, жоғары жылдамдықпен жүретін жүргізушілер кейде жаяу адам жүретін жерлерден өтуге де жол бермейді екен. Бірақ барлығының басын ауыртқан мәселеге көлік иелері бас ауыртқысы жоқ. Когда я еду домой, этот пешеход вообще не подсвечивается. Иногда люди идут, даже не видно человека, который выходит с остановки. И то есть тут людей избивает постоянно. Ал былтырғы жылдан бері орнатпаған жарық шамдарды атқамінерлер екі аптада саламыз деп отыр. Қазір жұмыстар басталып кеткен сөздерінше. Қала бойынша жүргізушілер 90-нан асқан жарық шамдарына соғылған. Оның 75-і қайта жөнделді. Енді бұл көшеге екі апта ішінде орнатамыз. Жарығы жоқ Тәттімбет көшесінің тұрғындары енді билік өкілдеріне үміт артып отыр. Ал әзірге халықтың жолда абайлап өтуден өзге амалдары жоқ. Жаңабек Нарыф, Мейрамгүл Салқынбаева, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Облыс әкімі 45 әскерге шақырылушы азаматты шығарып салды. Отан қорғаушылар санын толықтырған жас сарбаздарды құттықтауға келген Нұрмұхамбет Әбдібеков сонымен қатар мәңгілік алау ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Алдағы уақытта аймағымыздан тағы 900-ден астам жас әскер қатарына аттанатын болады. Еліміздің қарулы күштері қатарына қосылған 45 әскерге шақыртушыларды салтанат түрде шығарып салу рәсіміне олардың туыстары мен достары әскери қызметкерлер жиналды. Облыс басшысы шара барысында соғыста қаза тапқан жауынгерлерді еске алып, мәңгілік алау ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Нұрмұхамбет Қанапиялы отан алдындағы әскери міндетін орындаушыларға өз тілегін жеткізді. Сендерге тілейтінім отан алдындағы әскери борыштарымызды адал атқарып, еліміздің сенім артарып азаматтар болыңыздар. Біз сіздерге сенеміз. Ортамызға аман есен қайтып оралуыңызды тілейміз. Шара жастар саясаты мәселелері жөніндегі басқарма мен облыстық қорғаныс департаментімен бірлесіп өткізілді. Жастарды әскери патриоттық рухта тәрбиелеу мақсатымен өткен жиынға арнайы жасақтың сарбаздары келді. Олар жас азаматтарға өздерінің күресу машықтарын көрсетті. Бүгінгі шараның басты мақсаты жас арасында жаңа қазақстандық патриотизм дамыту, Қазақстан қарулы күштерінің беделін арттыру. Жиын соңында мерекелік марш ұйымдастырылды. Аймақ басшысының құттықтауына қаныққан азаматтар өз міндетін Гвардейский қала типтес кентіндегі әскери оқу орталығында өтемек. Ал жалпы күзгі әскери шақырту кезеңі 1 қазанда басталған болатын. Қазіргі уақытта әскер қызметіне 900-ден астам адамды жіберу жоспарланып отыр. Бүгінде күзгі шақырылымға сәйкес қазақстандық әскер сапын 271 жас толықтырды. Нұрлат Қонысбай, Жасұлан Мақұлбеков, Бақтияр Оспанов, 1 Қарағанды телеарнасы.
Ақтоғай әкімінің өтініші көп. Аймақтарын іссапармен барған облыс әкімінің орынбасары Асылбек Дүйсебаевқа бірнеше жобаларын ұсынып, қолдау көрсетуін сұрады. Барлығы халық игілігі үшін дейді. Аймақ басшысының бірінші орынбасары аудандағы маңызды мекемелерге бас сұқты. Көктем шыға елді есеңгіретіп, елу ауылды суға жіберген тасқыннан Ақтоғай аймағы да жапа шеккен болатын. Ауданға іс сапармен барған Асылбек Дүйсебаев ең әуелі 6 ай далада дейінтіреп, 2 ай бұрын ғана қоныс тойын тойлаған ағайынмен кездесті. Ақтоғайда 5 қабатты жаңа ғимараттың қолданысқа берілгеніне 1 жыл болған. Оның бірінші қабатында 16 кабинет бар, білім бөліміне арналған. Екіншісінде 14 бөлме үйірмеге қолайландырып салыныпты. Үшінші қабаты балалар кітапханасы болса, соңғы 2 қабатта мемлекеттік қызметкерлер үшін жатақхана қарастырылған. Проблема нашу школу старую фотографию, потому что вида нет. Как школу показать, да? Ал 30 жылдық тарихы бар ауруханада қайта қалпына келтіру жұмыстары жүргізілуде. 24 медициналық бекеті мен 2 дәріханасы бар мекемеде 21 дәрігер қызмет етеді. Мамандардың біліктілігін арттыру мақсатында облыс пен республика көлеміндегі оқуларға жіберіп тұрады екен. Ақтоғай өңірін аралап болған соң шенділер ағымдағы жылдың 9 айында атқарылған жұмыстарды талқылады. 52 отбасы үй кезегінде тұр екен. Ал аудан әкімі Ниханбай Омарханов халықтың мұңын шешуге қаражаттың жоқтығы қолбайлау деп Асылбек Дүйсебаевтан сұранысы көбейді. И потом школа вот Саршаван, 3 года не можем, там одна сторона, вот с России приезжает, бывшие ученики снимают и в интернет выкладывают. Одну сторону они снесли, и вот сейчас вот так стоит. Соған не можем пропустить, там миллионов 15 Саршаван, ну там 40%, но учителя, директора патриот. Алдағы жоспарларын айтқан әкімге облыс басшысының бірінші орынбасары бірқатар тапсырмалар беріп, тасқыннан зардап шеккен халықтың жағдайы назардан тыс қалмауын жүктеді. Гүлназия Мерханқызы, Бақтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ал көктемгі тасқынның зардабы Ақтоғай ауданына қарасты Қарабұлақ ауылына тиген болатын. Мұнда қалпына келтіруге жарамаған үйлер қайта тұрғызылып, бүгінде тұрғындар игілігіне берілген. 2 ай бұрын ғана су жаңа баспаналарына қоныстанғандар құрылыс сапасына риза. Қарабұлақ селолық округіне қарасты Қарасу ауылында тілсіз жаудың кесірі біраз үйді қалпына келтіруге жаратпай тастады. Асқар Науат аталмыш ауылдың тұрғыны су зардабынан жаңа баспанаға қоныстанғанына 2 айдан асқан. Мұндағы үйдің жайы көңіл қуантарлық, жақсы дейді ол. Осы үйлер жақсы, жылы, өзімізге қолайлы, барлық семьямызбен келіп көшіп осында отырмыз. Жылы, барлығына рахмет айтамыз. Енді мұндай су тасқыны болмасын деп тілейміз. Онымен қоса апат салдары Тамара Төлегенованың үйіне де залалын келтірді. Ауыл тұрғынының сөзінше баспанасыз қалған сәтте күллі ауыл жұрты көмектесіпті. Ол барлық жәрдем еткен азаматтарға разы екенін айтты. Қазір міне салын іргетасы көтерілді, қабырғасы қаланған кезде қуанышқа бөлендік. Міне қазір сол үйде тұрып жатырмыз. Су тасқыны кезінде Қарабұлақ селолық округінде 43 үй апатты жағдайда деп танылған. Тексеріс нәтижесінде 26 баспананың қабырғасы қаланып бой көтерді. Ал қалған 17 үйдің отбасына тиісті қаржылай көмек көрсетілді дейді ауылдық округ әкімі. Дер кезінде сабырға шақырып, осы үйлердің барлығы дер кезінде жоспарлы түрде салынды. Жалпы селолық округте салынған үйлердің құрылысына республикалық бюджеттен 208 миллион теңге бөлінді. Жаңа баспаналардың құрылыс жоспарына сай монша мен күн энергиясын пайдаланатын батареялар орнатылған екен. Нұрлат Қонысбай, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Спонсор показа Galaxy Group, производитель продукции торговых марок Алюгал, Галвин, Херкюль. Галвин. Оконные системы А-класса. Долговечность 60 лет. Галвин. Морозостойкий, надежный, прочный. Для тех, кто ценит качество.
Хотите провести время в непринужденной обстановке в одном из лучших кафе-ресторанов в центре города? Тогда ваш выбор – Серебро. У нас уютно и комфортно. Кафе-ресторан Серебро предоставляет 3 просторных VIP-зала, оснащенные бильярдом и караоке. У нас вкусная еда таджикской и европейской кухни. При этом цены приемлемы для каждого. Бизнес-ланч, шашлыки от 600 тенге. В пятницу, субботу, воскресенье работает диджей. Приходи, потанцуем. Впереди Новый год, корпоративные вечера. Кафе-ресторан «Серебро» будет рад видеть вас по адресу Нуркен Абдирова, 12. Елімізде, оның ішінде Қарағанды өңірінде мемлекеттік тілдің жайы жетім баланың күйін кешуде. Сондықтан қазақ тілін дамыту мақсатында республикалық насихаттық топ орыс тілді аймақтарда 36 кездесу өткізген. Аталмыш шара аймағымызда қарашаның 2-сі мен 5 аралығында жалғасын тапты. Жұмыс тобының ішінде қоғам қайраткерлері, белгілі саясаткерлер бар. Мемлекеттік бағдарлама мәдениет және спорт министрлігі мен тілдерді дамыту және қоғамдық саяси жұмыс комитетінің қолдауымен ұйымдастырылуда. Қарағандылық тілшілер қауымы мен баспасөз мәслихатын өткізуге министрлік және қоғамдық ұйым өкілдерімен бірге белгілі саясаткер Дос Көшім келді. Саясаткердің пікірінше, өзге ұлттардың да қазақ тілін білуге аса қарсылық жоқ. Тек мемлекеттік тілді жүйелі қолданысқа енгізу тиіс, сол саланы басқарып отырған шенеуніктердің өзі мемлекеттік тілді білмейді екен. Әсіресе мемлекеттік қызметкерлерге менің қарным ашиды да, өйткені солар қазақ тілінде сөйлеу керек, солар қазақ тілді ортаны жасайды, солар болу керек. Мемлекеттік тілдің қажеттілігін мемлекет қызметкерлері көрсете білу керек. Жазғанда, айтқанда, жиналыстарда, облыстың әкімінен бастап, кез келген жаңағы не дейміз, бөлімнің аппараттарының басшыларының бәрі қазақ тілінде сөйлеу, бұл орыс тілдерге жағдай жасау. Әрине алғашқы кезде 91-93 жылдары олар түсінбейді ғой деп орыс тілінде сөйлеуге де көштік біздер. Енді 26 жылдан кейін барып біздер сөйлей қалсақ, қазақ тілдерінің өздерінің жартысы орыс тілді болып қала береді. Насихаттық топ орыс тілді аудан моноқалаларды аралап, мемлекеттік тілдің еліміз үшін маңызын түсіндіруде. Себебі көпшіліктің қазақ тіліне деген ынта ықыласы оянса, шенеуніктердің өздері де амалсыз мойындауға тура келеді. Бүгінде тіл мәселесінің өзектілігі идеологияның әлсіздігінен туындауда. Қазақ тілін дамытуға бірдекілі жауапты мамандар емес, қоғам болып жұмыла кірісу қажет, дейді қоғамдық ұйым өкілдері. Біздің мемлекеттік саясат кішкене босаңдау, мына геосаяси жағдайға байланысты кішкене толерантты болып тұрғанын олар түсінді. Мемлекеттік тілді білу үшін мемлекеттің тарапынан бір заңдық талаптарды күшейту керектігін өздері айтып жатыр. Өткенде президенттің өзі Біріккен ұлттар ұйымында қазақша баяндама жасап, өзге де басшылар бұл дәстүрді жалғастыру тиіс деп атап көрсеткен. Шетелдік елшілердің өзі мемлекеттік тілде сөйлеп, қазақстандықтарға үлгі көрсеткеннен ел азаматтары ұялуы тиіс, дейді шараны ұйымдастырушылар. Жаңабек Нарыф, Төлеген Рашитов, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал Қазақ хандығының 550 жылдығына арналған тарихи фильмдегі басты рөлді жерлесіміз Қайрат Кемалов ойнайды. Көп сериалы туындыда қарағандылық актер Қазақ хандығының алғашқы ханы Керейдің рөлін сомдайды. Қазақ хандығының құрылуы мен Керей мен Жәнібектің өмірін бейнелейтін киноның түсірілімі жылдың соңына дейін жалғаспақ. Фильмге жалпы 500-ге тарта адам жұмылдырылған. Қазақ елі фильмінің редакторы Ерлан Төлеутайдың айтуынша, кино Алматы облысының аумағында 42 айынан бастап түсірілуде. Фильм 10 серияға созылады деп жоспарланған. Жобаға 4,5 миллион доллар бөлініпті. Салық пен қызметтік төлемдерден қалған 2,5 миллион доллар түсірілім жұмыстарына жұмсалады. Премьера шамамен келесі жылдың басында көрсетілмек. Фильмнің түсірілім жұмыстарына қазақстандық актерлар мен мамандар тартылған. Ойраттардың Өстемір деген тайшысы болған, соның рөлінде Серен болды деген Монголияның актері ойнайды. Бірақ маманымыз сол грим салатын Украинадан келді. Қалғандар барлығы дерлік қазақстандық мамандар. Кинофильмнің сценарий авторы Смағұл Елубай, қоюшы режиссер Рүстем Әбдіраш. Фильмге 50-60 актер және каскадерлер мен қосымша эпизодқа түсушілер қамтылған. Ал Керей ханды сомдайтын жерлесіміз Қайрат Кемалов бұған дейін де бірнеше күрделі рөлдерде ойнаған. Кемалов Қарағандыдағы Сәкен Сейфуллин атындағы қазақ драма театрының актері, Қазақстанның еңбек сіңірген әртісі, мәдениет қайраткері. Қайрат Кемаловтың шеберлігін көрермен қауым мен сыншылар жоғары бағалаған. Әртістердің негізгі құрамы кәсіби актерлардан құралған, ал эпизодтағы және қосымша рөлдерде жас мамандар күрделі трюктерді каскадерлер атқарады. Жаңабек Нарыф, Арман Нартаев, 1-ші Қарағанды телеарнасы.
Ал аймағымызда өткен жұлдыз 2015 байқауының бас жүлдесін алматылық Шарап Тұрғанәлі жеңіп алды. Ал жерлестеріміз екінші және үшінші орындарда қанағат қылды. Жұлдызды байқауға еліміздің белгілі әншілері қазылық жасады. Жеңімпаздарға жұлдыз 2015 байқауының естелік белгісі мен қаржылай сыйлық табысталды. Жұлдыз байқауына биыл 5 жыл толған. Сайыс 3 күнге созылды. Соңғы кезеңге 100-ден жүйрік мыңнан тұлпар, 20-дан астам талант іріктеліп шықты. Шарап Тұрғанәлі Алматыдағы өнер академиясының студенті, жүлдегер сайыста Эстон, Украина әндерін орындаған. Қазылар алқасы оның өнерін жоғары бағалап, 250 мың теңгемен гран-приді жеңіп алды. Қарсыластарым мықты, бәрі жақсы өнер көрсетті. Соны мен әрине күткен жоқпын, бұндай орын алам деп аяқ астынан болған жағдай. Мен Эстон халқының Куля деген әнін орындадым. Өте қуанышым, шек жоқ. Екінші өлең Украин халқының Черный Бритс деген әнін орындап шықтым. Өте қуанышым. Шараны ұйымдастырушылар қарағандылық әнші композитор Саят Әбдіғали мен жергілікті өнерпаздар қауымы, сонымен қатар облыстық әкімшілік пен ассамблея қолдау көрсеткен. Байқаудың нәтижесінде ел ішіндегі дарынды жастар танылды. Қазылар алқасының мүшесі Алуа Қонарова сайыскерлер мен қарағандылық өнерпаздардың өнеріне тәнті болғандығын жеткізді. Мұнда Қарағандыда ерекше халық өнерге ерекше ықыласпен қарайды. Әрине, сайыстың аты сайысы, біреудің дайындығы төмен болуы мүмкін, немесе әлі де бір қайнау ішінде болар. Дегенмен сайыс өте жоғары деңгейде өтті. Финалға іліккен әншілердің ешқайсысы ескерусіз қалған жоқ. Барлығына дипломдар мен естелік сыйлықтар тапсырылды. Жаңабек Нарып, Исламбек Оспан, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағандылық арулар үшін сән әлемі мен сұлулық әлемі өз есігін айқара ашуда. Ең сұлу ару атағы мен сұлулық тәжіне қол жеткізуге 22 бойжеткен бақтарын сынайтын болады. 15-ші қараша күні өтетін шараның барысын ұйымдастырушылар алқасы тілшілер қауымына егжей-тегжейлі баяндап берді. Қарағанды аруы 2015 байқауына қатысатын мына сұлулардың барлығы да бірнеше сынақтан сүрінбей өткендер. Жастары 17 мен 27-нің аралығын құрайтын бойжеткендердің бойы 170 сантиметрден кем емес. Оларға қойылатын басты талап бет әлпеттің ажарлылығы мен подиумда өзіне деген сенімділік, дейді сән әлемінің майын ішкен мамандар. Мен үшін дәл қазіргі уақытта қыздардың барлығы да бірдей. Олар бет әлпеттеріне күтім жасайды. Олардың барлығы да сұлу, қалай жүріп тұру керек, соны үйренеді. Қандай киім киюге болатыны туралы кеңес берілді. Ал ішкі жағынан өздеріне деген сенімділіктерін арттыруға психологиялық түрде көмек береміз. Қазір бізде жұмыс тобы бар. Олар қыздармен күніне бірнеше сағат дайындық жүргізеді. Облыс бойынша сұлулық байқауына қатысуға 100-ден астам өтініш келіп түскен. Олардың ішінде 22 бойжеткен ғана барлық талаптарға сай келген. Айта кету керек, сайысқа қатысуға ниет білдіргендердің арасында осы уақытқа дейін модель болып жұмыс істеген қыздардан бөлек, бұл салаға бірінші рет келіп отырғандар да бар. Хореограф Руслан Алишев олармен күніне 3-4 сағат жұмыс істейді. Әрине, алғашында биік өкшелі туфли кию қиын болса, ерінбей жаттыққандардың және өздеріне деген сенімділіктің арқасында үлкен жетістікке жетіп отыр, дейді мамандар. Екінші іріктеу турына өткен қыздардың 30%-ның сән әлеміне қатысы жоқ. Олар өз бақтарын сынау үшін келген. Араларында студенттер, жұмыс істейтіндер де бар. Алайда барлығының жеңіске деген мүмкіндіктері де бірдей. Баспасөз конференциясына конкурсты ұйымдастырушылардан бастап суретшілерге дейін қатысты. Келген қонақтарға шара туралы барлық ақпарат берілді. Тіпті баспасөз жиынына сайысқа қатысатын аруларды қолдау үшін аталмыш сайыстың өткен жылғы жеңімпазы Айсел Файзолина да келді. Менің ойымша, бұл олар үшін үлкен жетістік. Ең бастысы, қобалжудың, абыржудың қажеті жоқ. Адамның өз-өзіне деген сенімділігі қажет. Мен барлығына сәттілік тілеймін. Дәл қазіргі уақытта модель қыздар шеберлік сабақтарын алуда. Күнделікті жаттығу кестелерінен бөлек жұмыстары да бар. Бойжеткендер уақыт тауып қайырымдылықпен айналысуда. Жетімдер үйіндегі жәудіркөздерге түрлі сыйлықтар таратып концерттер қоюда. Сайысқа қатысушылардың барлығы да ерекше толқулы, себебі әрқайсысының көңіл түкпірінде жеңіске деген құлшыныс жатыр. Меруерт Балкеева, Жасұлан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы.
Ал кішкентай қарағандылықтар күзбен қоштасты. Гаухар балалар бақшасының балдырғандары ән салып, би билеп түрлі өнерлерін ортаға салды. Үш тілде еркін сөйлеген бүлдіршіндердің бұл қойылымын ата-аналар қауымы ерекше ықыласпен тыңдады. Түрлі бейнеге енген балалар өз рөлдерін қойылымға сай сомдап шықты. Гаухар балалар бақшасы бүгінде ертегілер әлеміне саяхат жасауда. Олар ақ көйлектермен, ал қыздар әдемі көйлектермен мерекелік қойылымның көркін ашуда. Ән, би, өлең, ертегіден үзінділер балалардың өзін жұлдыз жасауда. Ешбір қысылып қымтырылмай, күз ханшайымын шығарып салуға барлығы да үлкен дайындықпен келген. Үш тілде бірдей сөйлеген балдырғандар отырғандарды еріксіз таңдай қақтырды. Ұйымдастырушылардың айтуынша, бұл мерекелік шараға бүлдіршіндер екі апта бойы дайындалған. Балғындардың үстіндегі ертегі кейіпкерлерінің әртүрлі костюмдері көз қуантады. Тәрбиешілер болса, ата-аналардың да көмек қолын созғандарына дән риза. Біздің балалар өте жақсы. Бүгінгі мерекені сезіне білді. Ата-аналармен тығыз байланыста болды тәрбиешілер. Жалпы мереке ұнады бүгін. Ата-аналарға көптеген рахмет. Осындай жетістіктерге біз ата-аналар арқылы жетеміз. Балалардың шығармашылығы мен ұжымның еңбегін ата-аналар да жоғары бағалады. Балдырғандардың үш тілде еркін сөйлегендері оларды қуантты. Тіпті бүлдіршіндердің қойылымын камераға түсіріп алып жатты. Тәрбиелері жақсы, дайындықтары жақсы, өте жақсы. Ұнайды. Күз ханшайымын шығарып салуға арналған мереке сахналық қойылыммен аяқталды. Балдырғандар қысқа таңертеңліктерде де ерекше қойылымдар мен көріністер қоюға уәде берді. Ирур Толкиева, Жасулан Мақұлбеков, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Ардагер 2012 қоғамы оқушылармен кездесуін жалғастыруда. Бүгін олар қаламыздағы нөмір 3-ші гимназияның оқушыларының қатысуымен шахматтан турнир өткізді. Жарысқа үш командаға бөлінген 18 спортшы қатысты. Жеңімпаздарға арнайы кубоктар беріліп, марапат қағаздар табысталды. Қарағандыдағы Ардагер 2012 қоғамы осынан 3 жыл бұрын құрылған. Бос уақыттарын шахматқа арнайды. Өңірдің шалғайдағы ауылдарына барып, турнир ұйымдастыруды дәстүрге айналдырған. Бұл салауатты өмір салтын сақтау ғана емес, жастарды тез ойлап, тез шешім қабылдауға дағдылау дейді. Қалай уақыттарыңды, өздеріңнің уақыттарыңды бөліп, осы жас уақыттан бастап, сендер уақытты қалай үнемдей аласыңдар? Қалай сендер өз өмірлеріңді сондай құрылыс кестесімен қалай атқарасыңдар дегенде әңгіме қыламызда жастарға соның бәрін дұрыс жолдарын айтып өтеміз. Бүгінде ардагерлер номері 3-ші гимназия оқушыларымен өзара достық кездесуін өткізді. Оған 60 талқымдап 70-ден асқан 6 қария қатысты. Оқушылар да қалыс қалмай жанталасып ойнады. Мен шахмат үйірмесіне 5 жасымнан барам. Маған өте ұнайды. Екі рет бірінші орынға, үш рет үшінші орынды иеленіп, жарыстарға көп қатысамын. Аталармен шахматты алғаш рет ойнаудамын. Номер 3-ші гимназияда бүгінде 1000-нан аса оқушы бар. Оларға арнайы 33 үйірме ашылыпты. Соның 18-і спортқа бағытталған. Ал шахмат үйірмесінде 37 бала тәрбие алуда. Қатысушылардың көбі болашақта есепші болуды мақсат еткендер дейді ұстаздары. Екі жетекші бар, бірақ кетіп жұмыс істейді. Оқушылар өздері сондай шахматқа өздерін сондай қызығушылықтарын көрсеткеннен кейін, тем более логикалық қабілеттерін оқушыларын дамытады. Сондықтан біз өзіміз сондай ынта білдіріп, сондай шахмат жүргізе алатын адамдарды іздеп, ДДЮ-дан алдық, солай жұмыс жүргізіп жатырмыз. Сонымен қатар мектепте 9 құмалақ спорттық ойыннан да сайыс өтті. Үйірме 4 жыл бұрын ашылыпты. Қызығушылар қатары да жыл санап артып отыр дейді мамандар. Жарыс қорытындысы бойынша жеңімпаздарға арнайы кубок табысталады. Ал ардагер қоғам мүшелері алда Астана қаласына барып сайыс ұйымдастыруды жоспарлап отыр. Гүлназ Емірханқызы, Олжас Ғаппасов, Арман Нартаев, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, апта соңы жұмаға келіп түскен ақпараттар легі осындай болды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Амандықта жүздескенше.